Алматыда республика күніне орай тұлғалардың ізімен атты жас суретшілер көрмесі ашылды. Шараны Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы ұйымдастырды. Көрмеге бейнелі өнердің сан түріне негізделген 50-ден аса жұмыс қойылды. Туындының авторлары студенттері. Мұндағы әр суреттен халықтың мәдениеті, өмірі мен келбеті көрінеді. Мәселен, мына жұмыстың аты «Құрбылар». Жас суретші Аяжан Мәди өзінің студенттік шақтағы достарын бейнелеген. Кенепке майлы бояумен түскен экспозицияда шығармашылық еркіндік пен ізденіс көрініс тапқан. Жыл сайын осы көрмені ұйымдастыруға біз бел буып отырмыз. Бізде өте көп жұмыстар бар. Соны біз келесі жылдан бастап көбейтіп, әлі де осы халықтың назарына жеткізетін боламыз. Халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаттары, біздің осы студенттеріміздің жұмыстары іріктеліп, бәсекеге қабілетті болу керек қой.